Assalamu alaikum Ölümbet, tikeli efirde jañalıktar. Elimizde 1 milyondan astam öndirişlik kızmetkerdiñ jalaqısı öset. Elordadagı tırgın üy keşenderiniñ birine kurulus kranı kuladı. Gollywoodtuk filmler kazak jäne orıs tilinde dıbıstala bastaydı. Ордадагы тургун үйлөрдүн бирине кран кулап, 6-чы кабаттагы пәтердин астан-кестеңин чыгарды. Әлеуметтик желиде таралган видеону мукият карасаңыздар, автокрандын илгеги ас бөлмөнүн терезесин шаккан, типти ас үйдөгү жыйхазды кыйратып бүлдүргөн. Аброй болгонда жаракат алган немесе каза тапкандар жок, бирок үй ээсинин сөзүнчө кран кулаган маңайда баласы болуптур. Кичинтэй балага зилдей темир тийүүгө аз калган. Белгилүү болгондой, жоопкерчилиги шектеүлүү сериктестик автокранды жалга алган. Жумуш барысында техниканын кадагалаушу тетиги иштен чыгып, осындай окуус окуя болгон. Айтпакчы, үйгө келтирилген чыгымды жоопкерчилиги шектеүлүү сериктестик өз мойнуна алат. Чыгымдын баарлыгын патер ээсине толугу менен интекс контракт жеке менчик чарбачылык сериктестиги толук көтөрөт. Ал кран ийгеси менен арендный договор боюнча алар өз ара взаиморасчет жасайт. Автокрандын жүктү кадагалаушу прибору иштен чыгып, туура аперуге бир санаулу сантиметрлер калган убакта автокрандын өзү тепе-теңдикти жоголтуп алат. Алматы облысында ит капкан 9 жасар баланын денсаулыгы жаксарып үйүнө чыгарылды. Окуу жагдай Жамбыл ауданына карасты Аксеңгир ауылында болгон. Кээбир маалымат боюнча билдирүүчүн нан алууга дүкөнгө чыккан. Сол кезде каңгыбас ит талаган. Ол Алматыдагы биринчи калалык балалар шугул медициналык жардам орталыгына жеткизилип, бир апта ем кабылдаган болотун. Ал келгенде балага антирабический иммуноглобулин салынып, бала бөлүмчөгө жаткызылды. Бөлүмчөдө жаткан убакытта схема боюнча антирабическая вакцина салынды. Кечээ тәүлүктө баланын жагдайы жаксаруу менен жазылуу менен үйүнө чыгарылды. Солтүстүк Казакстан облусу Шал Акын ауданындагы Сухорабовска менен Альгинка ауылдарынын тургундары радиацияланган суу ичүүгө мажбур. Халык суудун кауптуу экенин билет, бирок басқа амалы қалмаған. Жалпы өңірде ауыз су мәселесі шешімін табар емес. 200-ден астам ауыл тіршілік нәріне жармай отыр. Тілшіміз Самат Қайырденұлы әңгімелейді. Ольгинка мен Сухарабовка ауылдары облыс орталығынан 230 шақырымдай жерде орналасқан. Жергілікті халық әлі күнге өркениет игілігін көре алмай отыр. Қос елді мекенде таза ауыз су жоқ. Кір жууга аламыз, и то кірді да не кылмайды, шіле жууга жарамайды. Ішеміз енді, амал жоқ. Біз өзі көшіп келгенімізге жарты жыл болды, біз құдықтарын бәрін не кылмадық, екі-үш құдықтан іштік. Ал мынау құдықтың суы вообще болмайды. Мутный болады, қайнатсаңыз ішінен накип көбірек лайқаланып қалады. Ауылдардағы құдықтарға ескерту белгілері ілінген, алайда оны елеп жатқан халық жоқ. Ольгинка ауылында мынадай бірнеше құдық бар. Эпидемиолог мамандар олардың басым көпшілігін консервациялап тастаған, яғни мұндағы суды ішуге болмайды. Қос ауылдың халқы тұтынып отырған судың радиациялық көрсеткіштері жоғары екенін мамандар дәлелдеген. В ходе этого мониторинга установлено, что 2010 жылдан бері біз мониторинг жүргізіп келеміз. Екі ауылдағы құдықтардың радиациялық қауіпсіздік коэффициенті бірден жоғары. Бұл дегеніміз судың құрамында радионуклеидтер шамадан тыс көп. Бұл суды тұтыну қауіпті екенін тұрғындар жақсы біледі, бірақ басқа амалдары жоқ. Мы пьем эту воду, мы скотину поим. Бұл суды өзіміз тұтынамыз, малға береміз, бау-бақшаға пайдаланамыз. Бізге су тасымалдау тиімсіз, себебі қыста жолды қар басып қалады. Жергілікті шенділер аталған проблемадан құлағдар. Олар қаржының жоқтығы жұмыстарға қол байлау болып тұрғанын айтады. Эти села относятся к Кокшетавскому групповому водопроводу. Бұл ауылдардың маңынан Көкшетау топтық су құбыры өтеді. Сондықтан осыдан бірнеше жыл бұрын су ресурстары комитеті арнайы жоба әзірлеген еді. Алайда шаруа қаржыға кептіріліп тұр.
Әзір ауылға нақты қашан таза су тартылатыны белгісіз, сондықтан дәрігерлер тұрғындарды тұрақты түрде скринингтен өтіп тұруға шақырады. Ол үшін тіпті медицина қызметкерлері ауданнан арнайы барып, тексеріс жүргізуге дайын. Солтүстік Қазақстан облысынан Самат Қайырденұлы, Түлген Иманов, қорытынды жаңалықтар. Каспий жағалауынан итбалықтың 94 өлексесі табылды. Кеше Қаражан бас кен орны су бөгетінің маңында 20-дан астам теңіз жануары жағаға шығып қалған. Жағалау аумағын зерттеу жұмыстары әлі жалғасып жатыр. Бүгін мамандар теңізді барлауға қайықпен шығады. Итбалықтың өлекселері сынама алу мүмкін болмаған соң жойылған. Экологтар су мен топырақ құрамын талдауға кірісті. Айта кету керек, Түпқараған түбегінен көктемде өлі итбалықтардың табылуы үйреншікті жағдайға айналып барады. Оған қолайсыз қысқы ауа райы және әртүрлі аурулар себеп болуы мүмкін деген болжам айтылуда. Бұның өлгенде, әр кеткенде ай жарым, екі айдай уақыт қалған. Тағына түгелдерді түскен, өзінің қарашығы, сағайтқанда өзінің қарашығы жоқ. Істені бәтірмін, сағайтқанда бұдан енді материал алуға мүмкін болмайды. Бұдан одан ешқандай нәтиже де шықпайды. Кейбір шетелдік саясаткерлер айтып жүргендей, Қазақстанда биологиялық қару жасалмайды. Отандық зертханалар сырттан қаржыландыру, сондай-ақ грант алмайды. Бұл туралы сенатор Ақылбек Күрішбаев мәлімдеді. Ғалымдарымыз елдегі биологиялық қауіпсіздікті қамтамасыз ету бағытында өз ақшамызға еңбектенеді. Бұл стратегиялық міндет. Ол бойынша бүгін арнайы заң мақұлданды. Мамандардың мәліметінше аса қауіпті инфекциялардың ошақтары Қазақстан аумағының жартысына тараған. Мысалы, оба 10, төлеремия індеті 12 облыста тіркелген. Сондай-ақ күйдіргі ауруы анықталған елді мекендер де бар. Оның сыртында жыл сайын туристік және іскерлік қатынастар кезінде шетелден тырысқақ дертіне шалдығатындар да бар. Жағдай күрт қиындайтын болса, еліміздегі 10-ға жуық орган тығыз байланыста жұмыс істей білуі керек. Қабылданған заң осыны көздейді және биозертханалардың жұмысын үйлестіреді. Бұған дейін елімізде биологиялық қауіпсіздік саласын құқықтық реттеуге арналған арнайы заң болған жоқ. Алдағы уақытта қабылданған заңдар биологиялық қауіп-қатерлерді болжауға және олардың алдын алуға мүмкіндік береді. Сондай-ақ осы құжаттар биологиялық қауіпсіздік саласындағы іргелі және қолданбалы ғылымды дамытуға өз үлесін қосады деп сенеміз. Осы заң жобасына 25,5 миллиард теңге қарастырылды. Сол осы лабораториялардың жағдайын жақсартуы. Ол тек жақсартуы емес, мамандардың оқуы, құрал-жабдықтарды алуға жұмсалатын болады бана қаражат. Бюджет пен квази мемлекеттік секторда жұмыс істеп жатқан 1 миллионнан астам өндірістік қызметкердің жалақысы өседі. Бүгін премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжанов халықтың табысын арттыру бағдарламасын таныстырды. Оның айтуынша, мемлекеттен қолдау алатын кәсіпорындардағы 2,8 миллион азаматтың да еңбек ақысын көбейту көзделген. Ал екі қолға бір күрек таппай жүргендер үшін 2 миллион жаңа жұмыс орны ашылады. Бұл жоспар экономиканың түрлі саласындағы инвестициялық жобалардың арқасында орындалмақ. Өндіріс саласында 950 мың, инфраструктуралық сала бойынша 583 мың, ауыл шаруашылығы бойынша 458 мың, туристік сала бойынша 59 мың. Енді бұл қазіргі нақты мүмкіндіктер, бұның бәрі программаларда ұлттық проектілердің бәрінде, программаның ішінде оның бәрі көрсетілген нақты жобалар, бірақ бұдан да ары қарай оны көтеруге мүмкіндік болады ғой деп ойлаймыз. Бұлардың бәрі мына табысқа тікелей әсер ететін жобалар. Алдағы 2 жылда 2 миллионнан астам жұмыс орны құрылады. Қазір біз ең қажетті деген азық-түлік өнімдерінің 20% шетелден әкелуге мәжбүрміз. 2025 жылға дейін бұл мәселе түбегейлі шешімін таппақ. Тек қантқа деген тәуелділік сақталады, бірақ халықтың табысы артады. 4 миллионға жуық қызметкердің жалақысы өседі. Елде қарақшылық, бұзақылық, мал ұрлығы, алаяқтық және зорлау азайып келеді. Ішкі істер министрі Марат Ахметжанов бүгін президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың қабылдауында болып осындай есеп берді. Оның айтуынша қылмыстық істер 7,6%-ке азайған. Сондай-ақ министр қаңтар оқиғасы кезіндегі қылмыстар бойынша тергеп тексеру, кінәлілерді анықтап, жауапқа тарту, ұрланған қаруды айналымнан шығару жұмыстары жөнінде баяндады.
Бұған қоса полицияның сервистік моделінің енгізілуі барысымен және жол ережесін бұзғандарды анықтауға арналған қорғау деп аталатын жаңа бағдарламаны таныстырды. Мемлекет басшысы жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін жауапкершілікті қатаңдату қажет екенін атап өтті. Министрге полицияның сервистік моделін одан әрі енгізу азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету жөнінде бірқатар нақты тапсырма берді. Мәжіліс ассамблея атынан сайланған жаңа депутатпен толықты. Жыл басында денсаулығына байланысты мандатын өз еркімен тапсырған Владимир Тақтасыновтың орнында бүгін Закиржан Кузиев келді. Мәжілісте босаған орынға Қазақстан халқы ассамблеясы екі үміткерді ұсынған болатын. Закиржан Кузиев сайлаушылардың басым бөлігінің даусын иеленіп жеңіске жетті. Саяси шараға президент Қасым-Жомарт Тоқаев та қатысып дауыс берді. Одан кейін депутаттыққа үміткерлердің сенімді өкілдерімен әңгімелесті. Айта кету керек, ассамблея депутаттарын сайлау соңғы рет өткізіліп отыр. Өйткені конституцияға енгізілетін өзгерістерге сәйкес, алдағы уақытта олардың мандаты мәжілістен сенатқа ауыстырылады. Саны 9-дан 5-ке дейін қысқарады. Алдағы кезде сенатқа тікелей сайлау болмайды. Алдағы кезде ассамблея президентке адамдарды ұсынады, президент шешім қабылдап 5 адамды сенатқа тағайындайды. Мәжіліске ассамблеядан депутаттар сайланбайды. Ассамблея депутаттары олар барлық салаларға өз үлесін қосады. Себебі біреуі қоғаммен жұмыс істейді, біреуі ауыл шаруашылығымен айналысады. Жаңа депутаттардан біз жаңа идеяларды күтеміз. Осы біздің жаңа Қазақстанды құруға. Сондай-ақ бүгін мемлекет басшысының өкімімен Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасының жаңа орынбасарлары тағайындалды. Бұл лауазымды Наталья Дементьева және Тауфик Каримов атқаратын болады. Ал Майя Бекбаева мен Закиржан Кузиев қызметтерінен босатылды. Аманат партиясының төрағасы Ерлан Қошанов ұйымның орталық аппаратында фракция мүшелерінің және де өңірлік филиалдар атқарушы хатшыларының қатысуымен жиын өткізді. Отырыс барысында партияның ел игілігі үшін қоғам алдында зор жауапкершілік алғаны айтылды. Тұрғындардың түйткілді мәселелерін дер кезінде шешу барлық деңгейде атқарылуы тиіс. Олы саяси ұйым мүшелерінің міндеті болып қала бермек. Сондай-ақ Ерлан Қошанов Аманат партиясының сайлауалды бағдарламаның орындалуын жан-жақты бақылауды қамтамасыз ету қажеттігіне баса назар аударды. Бір нәрсе айқын: партия еліміздің басты саяси күші болып қала береді. Біз ел басшылығымен біргеміз. Аманат мемлекет басшысының қоғамдық тірегі, сондықтан жұмысты біз тиімді ұйымдастыруымыз тиіс. Біз негізгі мақсат халықтың сеніміне ие болу. Бұның бәрін істеу үшін не істеу керек? Формализмнен бас тарту керек, жасандылықтан бас тарту керек, нақты іске көшу керек, батыл бастамалар көтеру, шынайы шешімдер қабылдау керек. Енді жаһан жаңалықтарына кезек берейік. Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы Украинаның Буча, Бородянка және Ирпен қалаларына барды. Ондағы жағдайды өз көзімен көрген Антонио Гутерриш 21-ші ғасырда соғысқа жол берілмеуі тиіс деді. Дипломат Мәскеуде Ресей президентімен де кездескен. Бұған дейін Владимир Путин арнайы әскери операцияның жоспарға сай жүріп жатқанын және Украинадағы жағдайға араласқан елдерге дереу жауап берілетінін мәлімдеген. Әлемде ауа райы қолайсыздығымен байланысты апаттар жиілейді. Біріккен ұлттар ұйымы 2030 жылға қарай жер бетінде орман өрті, лай көшкіні сияқты табиғи апаттар күн сайын болуы мүмкін деп болжап отыр. Сарапшылар басты себеп жаһандық жылыну дейді. Соңғы жарты ғасырда жер жаһанда мұндай апаттар саны 5 есе артқан екен. Германияда инфляция кейінгі 40 жылдағы ең жоғары көрсеткішке жетті. Бұған Украинадағы соғыс себеп. Елде табиғи газ, мұнай өнімдері мен электр қуаты қымбаттаған. Кей өңірлерде сұйық май мен ұн тапшы. Соңғы кездері қайырымдылық ұйымдарынан көмек сұрайтындардың қатары да көбейген. Елдің ауыл шаруашылығы министрлігі жеміс-жидек, көкөніс және бұршақ дақылдарына қосымша құн салығын уақытша алып тастауды ұсынып отыр. Ал Орталық Азия елдерінде инфляция биыл 10.7%-ке жетуі мүмкін. Халықаралық валюта қоры сарапшыларының болжамы осындай. Зерттеушілер бұған Украина мен Ресей арасындағы қақтығыстың ұзаққа созылуы, санкциялар, сондай-ақ Қытай экономикасының әлсіреуі, вирустың қайта өршуі және инфляцияның өсуі әсер етеді деп отыр. Сарапшылар Орталық Азия елдеріндегі жалпы ішкі өнім келесі жылы 2.6%-ті құрап, бастапқы болжамнан кем болады дейді.
Қазақстан мен Қырғызстан арасындағы шекарада өндірістік сауда логистикалық орталық салынады. 80 гектар ауданда қойма, өндіріс пен жүк тиеу алаңдары орналаспақ. Ең жақын өндірушілер Қырғызстандағы Шу облысы және Қазақстандағы Жамбыл облысының кәсіпорындары мен фермерлік шаруашылықтары. Ал басты тұтынушылар Алматы, Бішкек пен Тараз қалалары болады. Осылайша екі ел арасындағы сауда-экономикалық байланыс беки түспек. Шығыс Қазақстан облысындағы дүкендер әлеуметтік нанмен толығады. Шемонайха ауданының өзіне 500 тоннадан астам арзандатылған ұн жеткізіледі. Облыстық азық-түлік корпорациясы наубайханаларды ай сайын және жарты жыл бойы шикізатпен қамтамасыз етеді. Мұның бәрі арнайы меморандум аясында жүзеге асырылады. Естеріңізге сала кетсек, бұған дейін Ауыл шаруашылығы министрлігі елімізде нан бағасын тұрақтандыруға жағдай қарастырылғанын айтқан. Бұл мақсатта қордан әлеуметтік ұн өндірісіне қажетті көлемде 275 мың тонна бидай бөлінеді. Тақырыпты әріптесім Данияр Султанұлы жалғастырады. Здравствуйте, две булки социального хлеба, пожалуйста. Шымынайық ауданында түнмен пісірілген нан түсауа сатылып кетеді. Себебі бағасы қол жетінді. Бір бөлкесі 95 тенге. Ал жоғары сұрыпты оннан пісірілетін асатасы бұдан екесе қымбат. Бұның отынды тұстарына көз жеткізген Валерий Евсеев кәсібін әлеуметтік салаға бағдарлауға мәжбүр болған. Наубайханашы арзан әрі сұранысқа ие өнімді көптеп дайындауды көздейді. Әлеуметтік нанның сапасы жақсы, сұраныс бар. Мысалы қаңтар айында онның келісі 120 тенге болғанда күніне 30 бөлке ден артық сатпайтынбыз. Ал қазір сөрелерден бір күнде 900 бөлкені алып кетеді. Шымынайхада бірінші сұрыпты оның көтерме бағасы 180-190 тенге шамасында. Оған тағы жол шығынының 10%-тік құнын қосыңыз. Ал жоғары сұрыпты оның келесі 200 тенгеден басталады. Демек шикізаттың нарықтағы құнын бағамдай отырып, әлеуметтік нанды пісірген әлдеқайда тиімді. Оның өзіндік құнының төмен болуы кәсіпкерлер үшін бизнесті сақтап, тұрақты табысқа кенелудің бір жолы саналады. Полина Висмер жыл басында бірқатар мемлекеттік мекемемен келісім шартқа отырды. Олар нанды 115 теңгеден сатуға келіскен, алайда ақпан айында он 20%-ке қымбаттады. 115 теңгенің нанын пісіреміз деп тендерді ұтып алдық. Қазір логистиканы есепке алғанда оны 180 теңгеге шарықтап кетті. Енді алдын ала жасалған келісімге сәйкес бұл баға бізге тиімсіз. Енді Полина Висмермен қоса тағы көрші 3 наубайхана арзандатылған 100-ден тонна ұнға ие болады. Келісім бойынша оларға тек әлеуметтік нан пісіруге рұқсат. Қазіргі таңда 4 кәсіпкеріміз келісім шартқа отырды. Барлығы 500 тоннадай ұнды алуға жоспарлап отырмыз. Бұл алған ұнды нан пісіру орындарында бағаны тұрақтандыру мақсатында сапалы жақсы нан пісіріп сатуға мүмкіндік береді. Әлеуметтік нанның бағасы әр өңірде әрқалай, ал жоғары сұрыпты нанның құнын ірі сауда дилерлері өздері реттейді. Десе де қазіргідей бидай құнының тұрақсыздығына қарамастан, әлеуметтік нан бағасы халық үшін әргез қолжетімді болып қала береді. Данияр Султанұлы, Дмитрий Пыхтин, Өскемен, қорытынды жаңалықтар. Жедел жәрдем қызметкерлері күніне орай Home Credit Bank арнайы киімдерді сыйға тартты. Қызметтік киімді отандық дизайнерлер жасаған. Қаңтар оқиғасы кезінде жедел жәрдем қызметкерлері қауіп-қатерге қарамастан өз міндетін абыроймен атқарды. Алғыс ретінде осындай тарту жасадық дейді банк басшылығы. Жаңа медициналық киім жедел жәрдем қызметкерлерінің көңілінен шықты. Табиғи матадан тігілген арнайы киім жазда терлетпейді, қыста жауратпайды. Қызметкерлердің айтуынша ескі киім тез тозатын еді. Ал қызыл түсті жаңа үлгісі әлдеқайда сапалы көрінеді. Денеге терлетпеуіне байланысты бізге өте маңызы зор. Және де мынандай түнгі светтерге, түнгі көшелерде қызмет атқарған кезде кейбір кезде көрінбей қалады формаларын. Сол себепті мынандай көрінетін нелермен болғаны бізге өте өзіміздің денсаулығымызға өте пайдасын тигізеді. Өзіміздің денсаулығымызды сақтаймыз. Home Credit Bank-ке алғысымызды айтамыз. Жедел жәрдем қызметіндегі диспетчерлер де назардан тыс қалмады. Күнара кезекшілікке түсетін қызметкерлер үшін бұл сыйлықтың орны бөлек. Я считаю, что форма. Менің ойымша арнайы киім формасы сәтті шыққан қызметкерлерге ұнады. Жедел жәрдем қызметі жұмағатынан банк басшылығына рахмет айтамын. Я лично сам всегда. Мен жедел жәрдем қызметкерлерін құрметтеймін. Бұны жай ғана қызмет емес, нағыз өмірлік ұстаным деп атасақ орынды. Осы абзал жандардың жанкештілігінің арқасында біз қауіпті індетті жеңіп алдық. Сондықтан дәрігерлерге алғыс айтуға осындай мүмкіндік туғанына қуаныштымын. Жалпы банк Home Credit 2000-нан астам арнайы киімді сыйға тартты. Банк еліміздегі денсаулық сақтау саласына әрдайым қолдау көрсетеді.
2 жыл бұрын COVID-19-ға қарсы ғаламдық күрес жүргізу аясында еліміздегі медициналық мекемелерге 130 мыңға жуық бетперде таратқан. Алмас Садуақас, Валентин Лабанов, қорытынды жаңалықтар, Алматы. Ресейге салынған санкцияларға байланысты танымал Голливудтық киностудиялар көрші ел нарығынан кетті. Яғни ресми түрде орыс тіліндегі дубляж тоқтатылды. Ал еліміздегі кино нарықтың 50%-ден астамы осы шетелдік өнімдерге толы болғандықтан орыс тіліндегі аудармадан бізде құр қалып отырмыз. Енді осы жағдайды өз пайдамызға жаратып, отандық дубляжды дамытатын зор мүмкіндік туып отыр. Тіпті дәл сол Тор, Темір Адам, Өрмекші Адам сынды сүйікті кейіпкерлердің дауысын айнытпай сала алатын актерларымыз да жеткілікті екен. Менің атым Тони Старк. Ал мен Торбай Одинұлы. Ал мен Өрмекші Адам, Питер Ғали Паркерұлы. Және біз қазақ кек алушылары. Құлағымыз естіп үйренген сүйікті кино батырларымыздың қазақша нұсқасы бұл. Тек Голливуд ресми бекіткен ресейлік танымал актерлар Зайцев немесе Иван Жарков емес. Бұл қыз жігіттер дубляжда ешбір кәсіби білімсіз-ақ меңгеріп алған қазақстандық актерлар. Тор Одинс, арнайы Хабар телеарнасына. Маған таныста келіңдер! Ресейге салынған санкциялар киноиндустрияны да айналып өтпеді. Танымал Голливудтық студиялар көрші ел нарығынан кеткенмен қазақ және орыс тіліндегі дубляждарды өзімізде жасауға мүмкіндік беріп отыр. Мы не будем рабами, но мы будем завоевателями. Дубляж актері Санжар Мырзаханұлының айтуынша, қазақша аудармалар құлаққа түрпідей тимес үшін отандық дубляж мектебіне түбегейлі өзгерістер қажет. Дубляж мектебі бар бізде, бірақ өте ескіріп кеткен. Өткенше, хотя жоқ. Ескірген жоқ. Біздің дубляж мектебіміз құртылды театрдықпен. Мысалы, менің атым Қожа деген фильмді алайық. Совет үкімет кезіндегі фильмдерді қарасақ, мықты дыбысталған. Адам, актерлер өздерінің персонаждарына кіреді, дауыстары келеді, липсинг келеді. Вот вообще мықты істеген. А қазіргі кезде, сен былай не істеп отырсың менің алдымда? Немесе, алға батырларым осындайды сұрайды. Біз, шын адамдар сөйтіп сөйлейді ма? Өзгеріс дегенше бізге жаңа режиссерлар керек, жаңа дубляж мектебі, жаңа кино, актерлік мектептер керек. Қазір Қазақ фильм киностудиясы қазақ және орыс тілдеріндегі дубляжға жаңа дауыстар іздеуде. Ол үшін мамандар дикциясы таза, ешқандай акценті жоқ адамдарды қарастырып отыр. Ұсыныстар алыс жақын шетелдерден де келуде. Сейчас идет переговоры. Қазір тиісті келіссөздер жүріп жатыр. Әзірге өзіміздің фильмдермен жұмыс жасаудамыз. Егер Голливудтық кинолар келетін болса, ең әуелі мәтінін орыс тілінде, содан соң қазақ тілінде аударудан бастаймыз. Одан соң кәсіби дыбыстау басталады. Әрине, сапалы дубляж жасау қаржыға да байланысты. Оның үстіне фильмдерді де тез арада әзірлеу қажет. Мәселен, қазір бізде бір киноға 3 ай қажет, ал Ресейде дубляж 5 күнге ғана созылады. Тағы бір маңызды мәселе ол мәтін аудармасы. Жасыратыны жоқ, көбіне қазақ тіліне сөзбе-сөз аударылатындықтан сөйлемнің мағынасы бұзылып, мүлдем түсініксіз сөздерді естіп жатамыз. Мысалы, анимені алайық. Жапон тілін аударған кезде актерлар түсіну керек, не туралы сөйлеп жатыр. Екіншісінде қазақша сөйлейтін адамдар түсіне алу керек. Кішкене әдеби тіл қосылмасын деп. Содан кейін соның бәрін тексеру керек. Содан кейін адаптация. Мысалы, жапон тілінде өте көп, өздеріңіз білесіз, әр тілде өзінің идиомалары болады. Сол идиомаларды кішкене адаптация жасау керек. Мысалы, жапон тілінде сакура гүл деді. Сізге түсініксіз, иә? Қазақшаға аударғанда наурыз келді. Басына түсінікті көктем кезең келгеннің. Замок примерз. Дай попробую. Сезам, откройся. А, я сделал все, что мог. Тағы Қазақстанда әйелдер дубляжында дамыту маңызды. Себебі олардың дауысы көбіне фильмдерде балалардың аудармасына пайдаланылады. Дубляж актрисасы Әсел Досмұхамедтің айтуынша, қазіргі басты проблема қазақ тілдегі балалар контенті дамымаған. Я думаю, что это будет. Өз жерімізде дубляж жасау бұл жаңа белесті бағындыру дегенді білдіреді. Менің ойымша, қазақстандық актерлар мен актрисалардың дауысын танитын кез келді. Отандық кино нарықта қазақ тілді контенттің көп болуын қазақстандықтар да күтіп жүр. Голливудтық фильмдер Қазақстанда қазақша дубляждалса, я біз барамыз, қолдаймыз. Барлығына бірдей дубляж жасағанда түсінікті болады. Бір жағынан қазақ тілін дамытуға өте әсерін тигізеді деп ойлаймын. Сәлем, Джорджи. Әдемі ойыншы. Қайтып алғың келе ме?
Болашақта біз Голливудтың әрі 5 киностудиясының сапалы дубляждалған туындыларын көрерміз анық. Әрине, оны өзгенің емес, өзіміздің актерлар дауыстайтын болады. Қазір мәдениет және спорт министрлігі шетелдік компаниялармен тиісті келіссөздер жүргізіп жатыр. Яғни дәл сол Пеннивайз, Тор, Өрмекші адам сынды сүйікті кейіпкерлеріміз үлкен экрандарда қазақ тілінде сөйлейтін болады. Рәшони Дәурен Жырқабаев және Аян Сәрсенбаев қорытынды жаңалықтар. Ақтөбелік оқушылар да шетелдік анимациялық фильмді қазақша сөйлетті. Жеткіншектер мектеп жанынан дубляж клубын ұйымдастырған. Шетелдік туындыны қазақ тіліне өздері аударған. Мұндай оқушылар студиясы еліміздегі алғашқы аудару және дыбыстау тобы. Зияткерлік мектеп оқушыларының дубляжды қолға алуына қазақ тілі мәртебесі төңірегіндегі түрлі пікірталас сеп болған. Әсіресе интернет контентінің сапасын арттыруды жөн көрген. Ол үшін білім ордасындағы оқушылар радиосын дыбыс жазу студиясына айналдырыпты. Ағылшын тілін білетін жеткіншектер дереу аударуға кіріскен. Жалпы бір туындыны дыбыстауға 60-қа жуық жасөспірім атсалысыпты. Ұстаздардың айтуынша жұмыс процесі кәсіби студиядан кем болмаған. Осы жексенбі, яғни 1 мамыр төл телевизияның ардагері Нұртілеу Иманғалиұлының туған күні. Көзі тірі болса, 70 жылдық мерейтойын көппен бірге атап өтереді. Мерейтойында ел аралаймын, халқыммен кездесем деген оның арманы бар еді. Ол 70-ке жеткен жоқ, есесіне арманы орындалды. Бүгін елордада ұлттық музейде Нұртілеу Иманғалиұлына арналған естелік көрме ашылды. Ол бай қуатты болайық деп аталады. Бұл көрменің басқаша аталуы мүмкін демес еді, себебі телевизия метрінің осы түйін сөзі қалың көрерменнің құлағында оның даусымен әлі де жаңғырып тұрғаны анық. Көрмеге Нұртілеу Иманғалиұлының эфирде киген киімдері, жеке қолжазбалары мен наградалары, спорттық киімдері мен қанжар, қамшы, домбыра сынды 200-ге тарта жеке заты қойылған. Көрме көшпелі демек, жыл бойы елдің әр аймағында ұйымдастырылады. Көрменің ашылуында Нұртілеу Иманғалиұлы мен иық тіресе жүрген достары, әріптестері мен ол телевизияға тартқан шәкірттері қатысып естеліктерін айтты. Көршінің балаларына дейін жақсы көретін, барлығы ата-ата деп машинасымен келе жатса тоқтай қалып ассалаумағалейкум амандасып жатады да, соның барлығына көңіл бөлетін. Сіздерге өтірік маған үшін 100-ге тарта костюм шалбарлар бар десем өтірік айтпаймын. Ұлттық нақышта киімдері бар, эфирге әдемі киініп жүрді ғой. Киімді өзі таңдайтын, оригинальный болу керек. Журналист деген ол свободный художник деп айтатын да. Бақытымызға қарай деп айтайық, 2000 жылдардың басында Нұртілеу ағамыз Хабар телеарнасына продюсер болып жұмыс атқарды. Сол кезде біз сол Нұртілеу ағамыздың қарамағында жұмыс істеген жас журналистердің бірі едік. Бұл енді жаңа бағымыз деп айтып тұрғаным, өйткені осындай үлкен тұлғаменен бірге жүріп қызмет атқару, жаңа ол кісіден көп нәрсені біз телевидениенің бүкіл мектептерін, телевидениенің бүкіл шеберліктерін барлығын сол кезде осы Нұртілеу ағамыздан үйрендік деп айтсам қателескен емеспін. Қателеспеймін. Тегеурінді мінезі бар еді ол кісінің. Енді ол кез келген журналистің бойында бола бермейді, сосын ол кісінің бір өте ерекше қасиеті ұлттық мүдде, мемлекеттік мүдде, халықтық мүдде тұрғысынан сөйлей білетін. Экологиялық мәселесі өзекті болып отырған Теміртау қаласында алдағы 2 жылда 500 мың түп ағаш егіліп, қаланың өзіндік жасыл белдеуі қалыптасады. Бұл тарапта қала құрушы ArcelorMittal Теміртау компаниясы ауқымды жұмыстар жүргізуді бастап кетті. Өткен жылы қаланың әр бөлігіне 6 мыңға жуық жасыл желек егіліп, олардың барлығы дерлік өсіп шыққан. Биыл компания өкілдері аталған жұмыстардың жаңа кезеңін бастады. Бұл Теміртау қаласына кіреберістегі ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамына қарасты мекемелердің бірі. Көп жыл бос тұрған мына алаңға енді бәйтеректер егіледі. Талдар тұқымдастығының дәл осы түрі таңдалып алынғаны бекер емес, себебі бәйтеректер жер талдамайды, өсіп шығу ортаға бейімделу мүмкіндігі жоғары. Оның үстіне діңі тік әрі жуан. Бұл да қаланың реңіне көрік береді. Теміртау қаласының маңына 500 мың терек егу біздің басты жоспарымыз. Бұл біздің қолымыздан келеді. Немқұрайлыққа салынбай жұмыстарды тыңғылықты жүргізуіміз керек. Былтырғы еккен ағаштар қазір жайқалып өсе бастады. Демек, бүгінгі жұмыстарда өз нәтижесін береріне сенімдімін. Осындағы әріптестеріміз осы деректерді суарып, мұқият қарап отырады деп ойлаймын. Ағаш екпес бұрын мамандар сала ғалымдармен мұқият зерттеулер жүргізген. Бұл жер балшықты болғандықтан оған қосымша тыңайтқыштар себілген. Экологтардың кеңесіне сай теректер 8 қатарға егілген. Ғылыми зерттеуден өзге қала тұрғындардың да пікірі ескеріледі. Біз 500 мың түп ағаш егуге міндеттеме алғанбыз өз мойнымызға. Халықтың өзінің сұранысы бойынша 100 мың ағашты қаланың ішінде егу талап еткен. Соның бастамасы бүгін сіздер куәгер болып отырсыздар. Қалған 400 мың келесі жылдан бастап ғылыми институттың жаңа жұмыс жобасы берілгеннен кейін нақты қай жерге мынау қаланың тыныс
пойыз дейді ғой, соны егетін болатынбыз. Жасыл желек толық өсіп шыққанша тұрақты бақылауда болады. Орман шаруашылығы институтының мамандары қурап қалған сабақтар болса қайта алмастырып отырамыз дейді. Алдағы 4 жылда 500,000 тал егілетінін ескерсек, биылғы жұмыстардың басым көбі қаланың ішінде жүреді. Дәуренбек Бақдәулетұлы, Сайлау Егіліков, Қарағанды облысы, қорытынды жаңалықтар. Осымен хабарымыз аяқталды. Жаңалықтарымызды YouTube каналымыздан да көре аласыздар. Ал қазір негізінде бағдарламасын көріңіздер. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Армағайын, әлеуметтік желідегі әлеуметтік жанжалдың құны 2 миллион теңге. Отбасының жағдайына байланысты бұл сома өсіп, не